Сәлеметсіздер ме, қымбатты телекөрермен қауым. Біздің бағдарламамыз мемлекеттік тілді үйренем деушілерге арналады. Студияда Наталья Дементьева. В эфире ежедневная познавательная передача «Мың бір сөз. Уроки казахского языка». Мы приглашаем к экранам всех желающих изучать государственный язык. В прошлой передаче мы изучили еще один из падежей в казахском языке – элек-септек – родительный падеж. Давайте вместе вспомним прошлую тему. В казахском языке элек-септек обозначает принадлежность и отвечает на вопросы «кымның», «ненің», «кого», «чье». Имеет окончание «ның», после гласных и сонорных «м», «н», «ң». Мысалы, «кісінің», «человека», «адамның», «өлеңнің», «тың», после глухих согласных. Мысалы, «кітаптың», «суреттің», «дың», во всех остальных случаях. Мысалы, «қыздың», «үйдің», «әселдің». Надеюсь, вы хорошо усвоили прошлую тему. Прежде чем приступать к изучению новой темы, скажу вам об особенности употребления элек-септек – родительного падежа. Собственные имена, обозначающие географические названия, в родительном падеже окончаний не принимают. Мысалы, Алматы қаласы, а не Алматының қаласы. Еділ өзені, а не Еділдің өзені. А сегодня мы рассмотрим еще одну тему – служебные имена. И вашему вниманию я предлагаю лишь некоторые из них. Сырты – снаружи, асты – под, үсті – на или над, алды – перед, арты – за или позади, қасы – возле, іші – внутри, жаны – возле, арасы – между, түбі – у или рядом, қарсы – напротив. Сырты – снаружи, асты – под, үсті – на или над, алды – перед, арты – за или позади, қасы – возле, іші – внутри, жаны – возле, арасы – между, түбі – у или рядом, қарсы – напротив. Служебные имена в местном падеже жатыс-септек выполняют функцию предлогов. Например, мысалы, үйдің жанында, возле дома, мектептің алдында, перед школой. Бүгінге осы, на сегодня все. Встретимся завтра в программе «Мың бір сөз». Бізбен бірге қазақ тілін үйреніңіздер. Көріскенше аман сау болыңыздар.